Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облысымыздағы Шахан кентінің тұрғындары аурухана үшін наразылық танытты. За анализ, еще раз говорю, что за анализ заплатить не будет. Қалалық маслихаттың кезекті 35-ші сессиясында жаңа ереже қабылданды. Мерейлі отбасы байқауы республика көлемінде ұйымдастырылуда. Облысымыздағы Шахан кентінің тұрғындары аурухана үшін наразылық танытты. Ашынған халық мыңдаған адамға қызмет көрсететін емхана оңтайланып, жабылып қалама деп қауіптеніп отыр. Ал жергілікті билік өкілдері болса, екішті жауап береді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасына тікелей қарайтын аурухана 30 шақырым жерде орналасқан Шахтинск емдеу мекемесіне қосылмақ. Бұған дейін жергілікті биліктен нақты жауап ала алмаған халық бүгін мәдениет үйінде жиналып, аурухананы жаппауды талап етуде. Біз керек бізге негізі ауырғанда келдім ана жол ауырды әзір дегенде не келді скорый шақырдық әзір дегенде скорый әзір дегенде сағат ненің кезінде келді бір не сағат жартысы неден келді түнгі 2000 кезінде келді қаншама халық бар қаншама пенсионерлер бар сол шахтерлер де бар апачама біз барып анаяққа барып қаншама ақшаны құртып келеміз барамыз сода обратно қайтамыз и сол қанша сағатта барып келеміз приступ болып жатса сол жаққа барып келгенше біз жолда өліп қаламыз. Мы скорую в Шахтинске ждем по 45 минут. Соседка, да, вот как-то был случай, ждала скорую, довезли только до Шахтинской шахты. Она умерла. А если у меня ребенок заболеет, у меня муж сахарный диабетик, да? Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы заға басқандарда аурухана жабылмайды деп сабырға шақырды. Емханалардың біріктіруінде экономикалық пайда көріп отырған шенеуніктер тұрғындарды жаңа емханадағы тексерістегін өткізілетіне сендірді. За анализ, еще раз говорю, что за анализы вы платить не будете. Ашынған халық 8000 тұрғыны бар Шахан кентіндегі жалғыз қаралатын аурухана жабылса, емделу қиынға соғады деп алаңдайды. Қалай десек те ауылдың қажетіне жарап отырған бұл аурухана енді жабылады. Ал тұрғындар аудан орталығындағы емдеу мекемесіне сабылуға мәжбүр болып отыр. Мирамгүл Салқымбаева, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалалық маслихаттың кезекті 35-ші сессиясында депутаттар қалай мағындағы құрылыс ережесі туралы мәселені қарауда жаңа ереже қабылдады. Енді 7 жыл бұрынғы заңның күші жойлатын болды. Қарағанды аймағының құрылысы туралы заңға өзгеріс енгізуді әділет мекемесі талап етуде. Бұл жайында қалалық маслихаттың тұрақты заң жөніндегі комиссияның төрағасы мәлімдеді. Халық қалаулыларының шешімімен Кеншілер қаласының құрылысы туралы 7 жыл бұрынғы заң күшін негізсіз болып табылуда. 17 января 2014 года. 2014 жылғы 17 қаңтарда аталмыш мәселе бойынша жауап келді. Енді Қарағанды облысында және жалпы елді мекендердегі құрылыс жұмыстарын жауапты Қарағанды облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасы болады. Жаңа заң Қазақстан Республикасының заң актілері бойынша жүзеге асады. Қарағанды облыстық жастар басқармасының ғылыми зерттеу орталығы бастамасымен әдістемелік құралдардың тұсаукесері өткізілді. Иманды ұл, инабатты қыз, елдің көркі, тақырып ауқымын қамтыған шара аясында кітапшалардың 11 сериясы Алтын Сақа балабақшасындағы тәрбиешілер мен бүлдіршіндердің назарына ұсынылды. Облыстық жастар басқармасы ұсынып отырған әдістемелік құралдардың негізгі мақсаты жасөспірімдердің патриоттық рухани құндылықтарын қалыптастыру. Саттыбай Жүнісов қолға алған бастаманың мәдени әдеби үрдісін былайша түсіндірді. Тәрбие талбесіктен басталады дейді халқымыз, сондықтан да осы балабақша қабырғасында тәрбиеленіп жатқан бүлдіршіндерімізге ұлттық бағытта ұлттық құндылықтар рухани құндылықтар арқылы тәрбие берсін деген ойда осы әдістемелік құралдарымызды әкеп Алтын Сақа балабақшасының басшылығына тәрбиешілеріне әкеліп таныстырып тапсырып жатырмыз. Еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Ұсынылып отырған әдістемелік құрал жеткіншектерге ұлттық салт-дәстүр мен әдет-ғұрыпты жаңғырту арқылы тәрбие беруге бағытталған. Жанна Оспанова қарамағында қызметкерлер мен тәрбиеленуші бүлдіршіндерге аталмыш кітапшалардың пайдасы тиеріне сенімді. Қарағанды облыстық жастар саясат басқармасы Алтын Сақа балабақшасына балалар мен тәрбиешілерге әдістемелік оқулықтарын табыстады. Бұл кітапшалардан келешекте балаларға патриоттық сезімдерін ояту мен қатар рухани байлықтарын артыруға пайдасы көп. Қарағанды облыстық жастар саясат басқармасына Алтын Сақа балабақшасы ұжымының атынан шығармашылық
шығармашылық табыс тілей отыра алғыс білдіреміз. Кітапшаларды сыйға алған мекеме ұжымы шығармашылық шағын кеш ұйымдастырыпты. Мың бұрала билеген бүлдіршіндер киелі қазақ домбырасын шертіп, Құлманбет айтысын ортаға салды. Елімді көрейік, жасап талған қамшымды бізге баға берейін. Облыстық жастар бастамасының ұсынып отырған әдістемелік құралдары өскелең ұрпақтың санасын рухани құндылықтармен байытпақ, қазақ салт-дәстүріміздің де жаңғырып қалуына септігін тигізбек. Мақсат Бисенаев, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермен, алда жарнамалы үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламызда тәжік-ауған шекарасындағы қақтығысқа қатысқан ардагерлер ұйымының салтанатты ашылуы рәсімі өткізілді. Облыс әкімінің орынбасары Бесенбай Жұмабеков еліміздің әр аймағынан жиналған батыр жауынгерлерді орденмен марапаттады. 1992-2001 жылғы есеп бойынша ауған тәжік шекарасындағы қақтығысқа 9000-ға жуық қазақстандық қатысқан. Бүгінде олардың есімін ұлықтаумен қатар ұмытпау барысында облыс әкімінің орынбасары Бесенбай Жұмабеков ерлердің кеуделеріне медаль таға отырып, ерліктеріне алғыс білдірді. Сол ауыр жылдары қазақстандық сарбаздар еліміздің тыныштығын сақтауға үлкен үлес қосты. Егемендік алған алғашқы жылдары тәжік ауған шекарасында ел бейбітшілігін үшін аттанып, кеуделерін оққа тосқан жауынгерлерге облыс әкімінің атынан үлкен ризашылығымызды білдіреміз. 1979-1989 жылдар арасында 22 мың жауынгер қолына қару алса, 924 боздақ көз жұмған. Тарих тағылымында тасқа қашалған ерлердің есімін жиналған қауым бір минут үнсіздікпен еске алды. Мұрат Нұрахметжанов жастарды отанға деген патриоттық сезімдерін арттыруға шақырды. Сіздің глава государства всегда во всех своих выступлениях говорит, в первую очередь, это патриотическое воспитание молодежи, остальное все экономика и так далее, это все потом. Не будет патриотов, не будет Родины. Поэтому я считаю, что сегодня за столько лет Казахстан сегодня имеет мирное небо над головой, имеет спокойствие, мир, согласие, солидарность. Это благодаря нашему верховному главнокомандующему Нурсултану Абишевичу Назарбаеву. Елдің тыныштығы мен бейбітшілігі үшін атсалысқан ерлеріміздің жүздері нұрға толды. Тәжік ауған шекарасының ардагерлері деген атқа ие болған, олар еңбектерінің еш кетпегеніне қуанышты. Десе де жауынгерлеріміз үкімет тарапынан күтер тағы да бір медальді кеуделеріне таққысы келетінін жасырмады. 92 жыл мен 2001 жылдың аралығына статистика бойынша 8,5 мың Қазақстан жауынгері қатысты деп көрсетіледі. Соның ішінде қаза тапқандар бар және қазіргі қаншама жауынгерлер, мыңдаған адам жаңағы әртүрлі жарақат алғандар бар.
соларын ішінде қазір біз мемлекетімізден тілеп отырғанымыз, қазір мына сол жарақат алған жауынгерлеріміз тегін емделсін деген жаңағы әр жерде сосын біздің жаңағы талабымыз қойып отқан жаңағы бізді жаңағы отан соғысының ардагерлеріне теңестірілсін деген келешекте үміт күтеміз. Қанды шайқасқа қатысқан жауынгерлердің көптен күткен үміттері ақталып кеуделеріне төсбелгі тағылды. Келешек ұрпақ та олардың есімдерін мақтанышпен айтады. Мақсат Бисенаев, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Бүгін студенттік құрылыс және жасыл ел жастар еңбек жасақтарының облыстық штабы Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма қатысуымен 10-ші еңбек маусымының салтанатты ашылуы болып өтті. 9 өңірден келген жастардың көбісі Көкпекті ауданында жаңа үйлердің іргетасын қалауға атсалыспақ. 10-ші еңбек маусымының ашылуы барысында облыстық әкімнің орынбасары жиналған сарбаздарға сәттілік тілеп, аймақтық штаб басшыларына еңбек жолдамаларын табыстады. Ең біріншіден біз мынау студенттік құрылыс отрядтары біздің Көкпекті ауылында 58-де үй салуға өзінің еңбектерін көмектеседі. Сондықтан барлықтарыңызға осы биылғы жазғы жылда жақсы денсаулық тілеймін. Үлкен сәттілік тілеймін. Осы елімізге үлкен үлес қосады деп есептеймін. Бүгінгі шараға облыс бойынша қала және аудандардан 300-ден астам жастар қатысатын болады. Салтанатты ашылу аясында жасақтар арасында дәстүрлі облыстық спартакиада ұйымдастырылып, волейбол, үстел теннисінен ойындар өткізілді. Қатысушылар да талай дайындықпен келген. Жалпы өзім командасы бірге Қарқаралы ауданын таныстырамыз. Және де алла жаса бүгінгі ойында жеңеміз. Сонымен қатар жасыл ел жасақ сарбаздары облыс бойынша өңірлерді көгалдандыру мен абаттару жұмыстарына қатысады. Және 1000-нан астам жастар саны қатыспақ. Биылғы маусымның ерекшелігі құрылыс саласына басты назар аудармақ дейді ұйымдастырушылар. Шында да осындай қиын жағдайда біздің студенттеріміздің елден бөлінбей оларға көмек қолын созуға атсалысып жатқаны біз үшін өте қуанышты. Бұл нағыз патриотизмнің үлгісі деп білеміз. Ағымдағы маусымда сарбаздар Көкпекті кенті және Балықкөл ауылындағы құрылыс жұмыстарына облыстық мешіт қарамағындағы медресе, қала және ауылдардағы тұрғын үй және тағы басқа әлеуметтік маңызды нысандар құрылысына кеңінен таратылатын болады. Жалпы жасақтардың қатарына 3000 адамды тарту жоспарланып отыр. Айман Сағытай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мерейлі отбасы байқауы республика көлемінде ұйымдастырылуда. Аталмыш шара Саран қаласында өткізілді. Балалар мен жастар орталығының залына сайыскерлердің жақындары, жанкүйерлері қолдау білдіруге жиналды. Байқауға 7 отбасы қатысып, өздерінің бар өнері мен шеберліктерін көрсетіп, көпшіліктің көзайымын айналды. Жарыстың шарты бойынша әр жанұя мүшесі өздерін жеке-жеке таныстырып, өз ұлтының салт-дәстүрлерін ұлықтады. Үміткерлердің ішінде Болаткендер жанұясы жергілікті халықпен етене араласқандықтан қазаққа тән қонақжайлылығымен және жыр жазып ән айтып, өнерге бір табан жақындығымен танылды. Отбасының үлкені әжесі баянда ойнап, біздің өңір әнін шырқады. Бәйге мәресінен Болаткендер мен Жүнісіптердің отбасылары көрінді. Олар енді облыстық мерейлі отбасы байқауына қатыспақ. Сайыс жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар мен және дипломдар тапсырылды. Қарқаралы өңірінде елбасының қолдауымен ұлттық құндылықтарды қайта жаңғырту мақсатында мерейлі отбасы атты сайыс өтті. Аталған додаға аудан жанұялары қатысып, ұмтылмас қолдан шыққан өнерлермен таныстырып қана қоймай, би мен ән шырқауды да тыс қалдырмады. Сайысқа түскен отбасылар өз өнерін барша жұртшылыққа паш еткендей сезім қалдырды. Жұмаділовтер отбасы қолдан тігілген кестелерін ауыл тұрғындарына дәріптеп, ұрпақтан ұрпаққа ұлттық салт-дәстүрді насихаттаушылардың бірі. Сарттарым мынау диванның жапқышы, мынау қасындағы екі креслоға жабатынбыз, келінің үйінде тұрып отырмыз қолдарды. Мынау табақтың астына қонақты, сыйлы қонақтар келген кезде соған астына салатын мыналар, киім қыздардың ар жағындағы тұрған мынау бет бояйтын кремнің ыдысы, содан анандай қолөнер жасап, андай мындай салып қоюға жасаған заттар.
Ал Имекеевтердің көздің жауын алатын ағаштан ойылып жасалған заттарын Әділқазы халқасы жоғары бағалады. Оның ішінде қазақи ұлттық аспап киелі домбырада қамтылған. Ол қазіргі теректен ойылған қатты материал, қатты не зат. Содан осындай ойылған қолмен. Қазақтың өнерін насихаттайтын отбасылық жарыста бірінші орында егінді бұлақтық Емекеевтер отбасы қанжысына байласа, екінші орында Қарағайлы кентінің тұрғындары Қасымовтар әулеті жеңіп алды. Әр жеңімпазға марапаттау қағаздары мен бағалы сыйлықтар ұсынылды. Аталмыш қазақи оюлармен өрнектелген кестеден үкілі домбыраға дейін қол өнер қылып бабаларымыз тастап кеткен құндылықтарымыз әрқашан ұмытылмас деген ниеттеміз. Айман Сағатай, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мерейлі отбасы республикалық байқауы кеше Пришахтинск елді мекенінде де өз жалғасын тапты. Үш бірдей үлгілі жанұя шаңырағындағы өнеге мен тәрбиені, таланты мен жетістіктерін ортаға салды. Балаға деген мейірімділік пен атанаға деген сүйіспеншілік, перзент парызын жастарға дәріптеді. Жолындамын ұстаздық қызметімді, мен өзімнің өмірлікті тәрбие, терең білім болған жағдайда ғана біздің мемлекетіміздің де, отанымыздың да әр отбасының гүлденуіне әкеледі. Пришахтинск елді мекенінде өткен мерейлі отбасы байқауының шымылдырығын Алтынбековтер жанұясы ашып ұлағатты ұстаз өмірлік серігі жайында біраз мақтау айтты. Жақсылығын асырып, жамандығын жасырып жұбайының жеткен жетістіктері мен жаны жылылыққа толы деп үн қатты. Еңбек жолын жас мұғалімдіктен бастаған Шаризат апай бүгінде мектеп басшысы. Талай балаға білім нәрін сусындатқан ананың кішкентайы Салтанат Алтынбекова да өнерден құр алақан емес екен. Көрерменге әннен шашу шашты. Жар саламанына түскен үш отбасының да осалы жоқ. Спортпен шыныққан, көпті көрген талайына ағалық ақыл айтқан жандар. Немере сүйіп, ұлттық салт дәстүрді сақтағандар. Өзіміздің отбасымыздың ұлттық тәрбиесін, дәстүрін, халыққа, баламызға беріп отқан ұлттық құндылығын соны көрсетейік деп, өзіміз сондай бір жағдаймен сүйіп отбасымызға қатысты. Әр үйдің шуағы өз сәбиінің күлкісі болса керек, ал бала мемлекеттің ертеңі, болашағы. Сондықтан да ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің деп дана халқымыз айтқандай, кітапқа құмар, қазақи құндылықты сақтайтын әр өнегелі отбасыларын жастарға дәріптеуде бұл байқаудың берері мол болды. Гүлназия Мерханқызы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаржы полициясы департаментінің құрылғанына 20 жыл толуына байланысты спорттың қоян-қолтық ұрыс түрінен жарыс өткізілді. Қаламыздан бөлек Ақмола, Астана өңірлерінен 40-қа жуық сайыскер қатысқан шарада өзара кім мықтыны анықтады. Қаржы полициясының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған жарыс 55 пен 95 келі арасындағы 9 салмақ бойынша өрбіді. Елордамыздан келген осы сала қызметкерлері де жеңісті қолдан бермеуге барын салды. Бас жүлдені қанжығасына байлаған ақмолалықтар астаналық қаржы мамандарын екінші орынға сырғытты. Шаһарымыздың атынан шыққан жерлестеріміз солтүстік өңірден келген қарсыластарына жол беріп алғаш үштіктен көрінді. Ұйымдастырушылар қоян-қолтық ұрыстан сайыскерлердің жарақат алып қалмауына алаңдаулы болған. Бұл жарыс қаржы полиция органдарының 20 жылдық құрылуына байланысты ұйымдастырылып отыр. Осы жарысқа Қарағанды облысынан басқа Ақмола облысы, Астана қаласы және қаржы полициясының академиясының тыңдаушылары қатысады. Енді үмітіміз бүгін жарыс жақсы өтіп, қатысушылар ешқандай жарақат алмай, ертең жұмысын жалғастырып деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, ағымдағы жылдың 28 мамыры мен 1 маусым аралығында велоспорттан Азия чемпионаты өтуіне байланысты Қарағанды қаласында Приканальный, Тәттімбет, Взлетный полосы және Республика даңғылындағы тас жолдары жабылады. Велосипедтен жарыс шаһарымыздың дәл осы көшелерінде өтпек. Арнаның тілшілері дайындаған жаңалықтар реті осындай болды. Егер де қызықты да маңызды жаңалықтарыңыз болатын болса, біздің редакциямыздың нөмірі 42 06 49 екенін ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.